Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгін 7-ші дәрісімізді жалғастырамыз. Қорғау және қауіпсіздендіру жүйелерін практикалық іске асырудың мысалдары. Жоспарымыз бойынша дербес деректер туралы дегеніміз не екенін қарастырып өтеміз. Ағымдағы кей туралы проблемалар мен шешу жолдарын және күтілетін нәтиже бойынша біраз сұрақтарды қарастырамыз. Дербес деректер туралы атап өтетін болсақ, яғни ол мынандай сұрақтарға жауап беру керек. Яғни кім, не, кімнен, қалай. Деректерді қорғау туралы жалпы регламент, жеке деректерді өңдеу режесі Евроодақтың 28 елінде тікелей әрекет ететін заң болып табылады. Яғни бұл Data Protection Agency, тәуелсіз органдар, қызметтер, комиссиялар, инспекциялар. Қолдануына бақылауда жүзеге асыратын дербес деректерді қорғау туралы заңдар. Деректерді қорғаудың жалпы регламентін және тиісті ұлттық заңдарды бұзу жөніндегі шағымдарды қарайды. Деректерді қорғау мәселелері бойынша түсініктеме береді. Келесі. Дербес деректер осындай ақпарат негізінде айқындалған немесе айқындалатын жеке тұлғаға дербес деректер субъектісіне қатысты кез келген ақпарат, оның ішінде оның тегі, аты, әкесінің аты, туған жылы, айы, күні және туған жері, мекенжайы, отбасы, әлеуметтік, мүліктік жағдайы, білімді, кәсібі, табысы, басқа да ақпараттар болып табылады. Ал оператор дегеніміз дербес деректерді өңдеуді ұйымдастыратын және жүзеге асыратын, сондай-ақ дербес деректерді өңдеудің мақсаттары мен мазмұнын айқындайтын мемлекеттік орган, муниципалдық орган, заңды немесе жеке тұлға. Дербес деректер ұғымы, дербес деректер және оларды қорғау туралы Қазақстан Республикасы заңынан 1-ші бабының 2-ші тармақшасына сәйкес дербес деректер олардың негізінде айқындалған немесе айқындалатын дербес деректер субъектісіне қатысты электрондық қағаз өзге де материалдық жеткізгіште тіркелген мәліметтерді білдіреді. Адвокаттар мен заң фирмаларының клиенттеріне қатысты мұндай ақпарат болуы мүмкін. Тегі, аты, әкесінің аты, туған жері мен күні туралы деректер. Жеке басты куәландыратын құжаттардың деректері, мекенжайы, телефоны, мүлікке құқық туралы мәліметтер, табысы туралы мәліметтер, коммерциялық және коммерциялық емес ұйымдарға қатысты туралы мәліметтер, клиентке қатысты басқа да мәліметтер. Егер осы мәліметтер клиенттің рұқсатын жарияланып кететін болса, астында қандай жаза қолданатын туралы жазылған. Яғни Қазақстан Республикасының 79-ші бабы бойынша Қазақстан Республикасының дербес деректер және оларды қорғау туралы заңнамасын бұзған үшін жауаптылық мындай мөлшерде айыппұл салынады. Яғни ол 30, 50, 100 айыппұл ретінде, яғни оның ақшаға шаққанда 60 мың, 100 мың, 200 мың теңге болады. Ал енді Республикасының 147-ші бабы бойынша дербес деректерді қорғау жөніндегі шараларды сақтамау, мұнда шараларды қабылдау міндетті жүктелген адамның, егер бұл іс әрекет адамдардың құқықтары мен заңды мүдделеріне елеулі зиян келтірсе, онда 3000 есе айыппұл төленеді және оның ақшасының құны 6 миллион теңге болып табылады. Енді жұмысқа адамды қабылдау барысында бірнеше кезеңнен өтеді. Яғни сол кезеңде ескерілетін нәрсе. Сұхбатты бастамас бұрын сіз қызметкерге сұхбаттасу үшін қажет болатын жеке деректерді жинауға, өңдеуге, сақтауға және тағы басқа келісімшартқа қол қоюды ұсынасыз. Онда сіз өтініш берушінің жеке деректері туралы ақпарат не үшін және қалай жиналатын, қалай сақталатын және жойылатын көрсетесіз. Екінші кезең – медициналық тексеруге жіберу. Адамды медициналық тексеруге жіберсеңіз, оның жеке деректерін жолдауға, яғни сол медицина ортасына жолдайсыз. Сол сіздің оның жеке деректері тікелей емханаға немесе ауруханаға түсетіндігін ескеру жөн.
Үшінші кезең жұмысқа қабылдау. Осындай заң көрші ел Ресейде тәжірибесі ол 2000 жылдан бастап, олардың осы көптеген тәжірибесі бар болғандықтан үшінші кезеңде келісім мәтін, әңгімелесу кезеңінде мәтін түбегейлі ерекшелеу керек екендігі ұсынады. Біз қол қою арқылы таныстырамыз, көшірмені сақтаймыз. Төртінші кезең компаниядағы жұмыс, яғни біз қызметкерді марапаттауға шешім қабылдадық, ал ол туралы ақпаратты ашық дереккөздерге орналастырдық. Оған үшінші тарап компаниясынан визиткалар дайындадық, іссапарға іссапар куәлігімен жібердік. Осы әрекеттердің барлығына сіз қызметкердің өзінен келісім алуыңыз керек, әйтпесе 30 еселік айыппұл салынады. Әрине, қызметкердің келісімінсіз және оның жеке деректері үшін тұлғаларға, банктерге, коллекторларға, басқа субъектілерге беруге құқығы жоқ. Бесінші кезең – жұмыстан босату. Бұл кезде, немесе одан бұрын, қызметкерсіздің жеке деректеріңізді жинау, өңдеу және сақтау үшін рұқсатын қайтарып алуға толық құқылы. Бұл нені білдіреді? Яғни, қызметкерсізге ақпарат беруден бас тартуды жазғаннан кейін, сіз өзіңіздің электронды дерекқорыңыздан дереу алып тауыңыз қажет. Яғни ол қызметкер туралы барлық деректерді өшіруіңіз қажет. Дербес деректер субъектісі. Дербес деректерін өңдеу, дербес деректердің ақпараттық жүйесінде жүзеге асырылатын жеке тұлға. Дербес деректерді өңдеу, дербес деректерді жинау, жүйелеу, жинақтау, сақтау, нақтылау, пайдалану, тарату. Иесіздендіру, бұғаттау, жою. Өңдеу принциптері. Дербес деректерді өңдеу заңды және әділ негізінде жүзеге асырылуы тиіс. Өңдеуге оларды өңдеу мақсаттарына жауап беретін дербес деректер ғана жатады. Ағымдағы кей. Дербес деректер саласына қоғамдық қатынастарда дербес деректер және оларды қорғау туралы Қазақстан Республикасының заңы реттейді. 13 жылғы 21 мамырда жарияланды, ал биыл 3 шілдеде өзгерістер мен толықтырулар енгізілді. Мемлекеттік жүйелер мен дербес деректерді электрондық нысанда қорғау ерекшеліктері Қазақстан Республикасының заңында айқындалған ақпараттандыру туралы заңында. Яғни біз бұнда 2015 жылы 24 қарашада бекітілген және биылғы жылдың 25 маусымында қайтадан өзгерістер мен толықтырулар енгізілді. Орнатылған заңнамасын бұзған үшін жауаптылық Қазақстан Республикасының дербес деректер және оларды қорғау Қазақстан Республикасының бас прокуратурасының 641 бабының 1 тармағында көрсетілген. Қорғау мәселелері меншік иелері мен дербес деректер операторларының қарауында интернет күйінде тағы басқа жерлерде қарауында қалдырылған. Яғни сол қалдырған дербес деректерді мүмкіндігінше өшіріп отыру. Проблемалар. Мәлімделген және коммерциялық мақсаттарда азаматтар мен мемлекет тарапынан бақыланбайтын дербес деректер айналымының өсуі. Цифрлық экономика айналымында дербес деректердің реттелетін нарығының болмауы. Дербес деректерді қамтитын ақпараттық жүйелердегі ақпараттық қорғау жөніндегі техникалық талаптар мемлекеттік сектор үшін ғана белгіленген. Дербес деректер субъектілерінің құқықтарын қорғау саласында құқық қолдану практикасы жоқ. Шешу жолдар. Заңнама өзгерістер енгізу, яғни GDPR сәйкес келетін дербес деректерді жинау және өңдеу қағидаттарын жетілдіру, дербес деректер операторларының тізілімін жүргізу, жеке деректерді пайдалануды бақылауды күшейту, техникалық талаптарды әзірлеу, дербес деректерді өңдеуге дербес деректердің операторлары үшін дайындалу. Дербес деректерге қол жеткізу үшін үшінші тұлғаларға беруге азаматтарды хабардар ету және олардың келісімін алу процестерін автоматтандыру. Күтілетін нәтиже. Дербес деректерді өңдеу саласын талаптарға сәйкес келтіретін үздік әлемдік тәжірибелер. Сандық тартымдылықты арттыру азаматтар мен бизнес үшін және экономикадағы. Саланың дамуына жәрдемдесу ақпараттық қауіпсіздік арқылы. Мемлекеттік дегенге сенімді арттыру, яғни азаматтар мен бизнес тарапынан. Бекітуге арналған сұрақтар, яғни ақпаратқа қол жеткізу туралы Қазақстан Республикасының заңынан үзінді көшірме жасаңыз.
Бұл заң, яғни ақпаратқа қол жеткізу туралы, мемлекетте қолданылады. Яғни ол қоғам және адамға қандай пайда әкеледі. Сол туралы қысқаша айтып өтсеңіз. Сонымен бүгінгі тақырыпта дәрісіміз аяқталды. Бекіту сұрақтарының жауаптарын модуль, яғни бізде модульдегі форумға жазамыз. Назарларыңызға рахмет.